Екбасыз қаласының орталық жылу желісі тұтастай іске қосылды. Ендігі жұмыстар үйлердің кіреберісімен жер төлесінде, пәтер ішінде жүріп жатыр. Бұл учаскелерде 500-ге тарта адам жұмылдырылған, олар негізінен қатып қалған құбырларды қыздырып, жарылған батареяларды алмастырады. Естеріңізге сала кетейік, кеншілер қаласында апатты жою бойынша құрылған штабты басқаруға үкімет басшысының бірінші орынбасары жіберілген болатын. Роман Скляр кеше соңғы үй жылуға қосылмайынша өзінің Екбасызда қала беретінін айтты. Қазір қалада 14 жылыну пункті жұмыс істеп тұр. Бізде 11 үй жылусыз күйде тұр. Бұл пәтерлерге, 11 үйдің пәтерлеріне бүгінгі күні жылу берілмеген деген сөз. Бірақ бұл жерде назар аударатын жағдай әр көп 11 көпқабатты үйдің әр подвалына жылу бірліктеріне жылу жеткізілді. Қазір циркуляция бар. Келесі біздің алдымызда тұрған міндет бұл үйдің ұстайықтары мен пәтерлердегі әр регистрге жылуды жеткізу болып табылады. Елордада қатты аязға байланысты мектептерде 1-ші ауысымдағы 0-ден 9-ші сыныпқа дейінгі оқушылардың сабағы онлайн форматқа ауыстырылды. Сонымен қатар Қарағандыда 4-ші сыныпқа дейін, Теміртауда 5-ші сыныпқа дейінгі балалар қашықтан оқуға көшірілді. Атырауда 8 жасар бала жайыққа батып бара жатқан жасөспірімдерді құтқаруға көмектесті. Оқиға демалыс күндері қаладағы Балықшы және Жұмыскер елді мекендерін жалғайтын көпірдің маңында болды. Қос жеткіншек өзендегі қатқан мұз үстіне шыққан. Сол кезде жұқа мұз ойылып, екеуі де суға түсіп кеткен. Мұны байқаған 8 жасар Дінмұхаммед Жаңбырбай дереу көмекке келіп, екі жасөспірімнің бірін қолынан тартып құтқарып қалады. Судан шыққан жасөспірімнің бірі екіншісіне жәрдемдеседі. Кейін ажалдан аман қалған екі бала 14 және 9 жаста екені анықталған. Кестеден кешіккен пойыздардың жолаушылары кідірістің әрбір сағаты үшін билет құнының 3% мөлшерінде өтемақы алады. Бұл туралы Қазақстан темір жолы компаниясы мәлімдеді. Сондай-ақ мамандар пойыздардың кешігу себебін түсіндірді. Орал Алматы, Астана Алматы, Астана Шымкент бағытындағы пойыздардың кестеден 2,5 сағатқа кешіккені туралы халықтан шағым түскен. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының баспасөз қызметі жолдарда жөндеу жұмыстары жүріп жатқанын хабарлады. Сол себепті осы участоктарда пойыздардың жылдамдығы шектеліп, кестеге ішінара өзгеріс енгізілген. Ақтауда уақытша ұстау изоляторы бейне бақылау камераларымен жабдықталып жатыр. Нысанға бас аяғы 566 камера орнатылды. Нәтижесінде жабық мекеменің тыныс-тіршілігі толық бақылауда болады. Бейне камераларды прокуратура өкілдері өз жұмыс орнында отырып ақ тікелей көреді. Бүгінде уақытша ұстау изоляторында 200 адам бар. Облыс прокурорының орынбасары оларды жеке қабылдап, қылмыстық істеріне қатысты сауалдарға жауап берді. Сондай-ақ сотталғандарға прокуратура туралы конституциялық заңдағы өзгерістер мен жаңа талап түсіндірілді. Бұрын камералар болды. Осы президентіміздің тапсырмасынан кейін осы жылдың басынан бастап барлық соқыр аймақтар болдырмау мақсатында мекеменің барлық жерлерінде камералар орнатылып жатыр. Болашақта осы сотталғандардың жүріп тұруына үлкен көмегін тигізеді. Әлемнен бірер ақпарат, Иранда мұсылманша киіну тәртібін қадағалайтын әдеп полициясы таратылды. Мұны елдің бас прокуратурасы мәлімдеді. Дегенмен, бұл ақпаратты Ішкі істер министрлігі әзірге растаған жоқ. Қайта кетсек, дәл осы полиция 42-тің ортасында 22 жастағы Мақса Әменидің хиджабты дұрыс тақпағаны үшін тұтқындаған еді. Көп кешікпей Әмини полицейлердің көлігінде қайтыс болды. Осы оқиғадан кейін елде билікке қарсы ауқымды наразылық шаралары басталған, олар әлі толастамай отыр. Бүгін Еуроодақтың Ресей мұнайына жариялаған эмбаргосы мен қара алтын бағасына қойылған шектеуі күшіне енеді. Осылайша бұл энергетикалық шикізатты теңіз арқылы тасымалдау тоқтатылады. Еуроодақ үлкен жетілік елдері және Австралия қабылдаған шешімге сәйкес ресейлік көмірсутегінің баррелі 60 доллардан жоғары бағаға сатылмау керек. Негізгі мақсат Мәскеуді Украинадағы қарулы қақтығысты қаржыландыру мүмкіндігінен айыру. Кремль болса ешқандай шектеуге бағынбайтынын мәлімдеп отыр. Қара алтынды экспорттау мәселесінде серіктестермен тікелей келісім жасауға ниетті екенін де жасырмады.
Гавай аралдарындағы жанартаудың атқылауы әлі жалғасып жатыр. Ақштағы геологиялық қызметтің хабарлауынша лава үлкен аралдың негізгі тас жолына жақындап қалды. Қазіргі қарқыны сақталса, үлкен даңғылға бір аптада жетуі мүмкін. Салдарынан аралдың шығыс-батыс бөлігіндегі байланысты тұралатып, халықтың барыс келісі қиындайды. Тынық мұхиты деңгейінен 4000 метр биіктікке тұрған Мауна-Лоа жанартаулар тізбегі соңғы рет 38 жыл бұрын атқылаған еді. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды телеграм каналымыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнамен байланыста болыңыз. Алда ауа райы мәліметі.